Қасым Жомарт Тоқаевтың тәуелсіздік бәрінен қымбат атты мақаласында мемлекетті дамыту үшін көптеген жаңа идея мен ұсыныстар айтылған. Президент көмекшісі Ерлан Қариннің Телеграм каналында жазған пікірі осыған саят. Оның сөзінше мемлекет басшысы билік ешқашан халық алдындағы жауапкершілік туралы ұмытпауы тиіс екеніне назар аударды. Президент реформалардың ойластырылған, әрі жүйелі түрде жеткізілуі керектігіне баса назар аударды. Сонымен қатар оны созбай уақытылы орындау қажеттігіне тоқталды. Қасым Жомарт Тоқаев билік халық алдындағы жауапкершілікті ешқашан ұмытпау тиіс екенін қадап тұрып жеткізді. Осы орайда мемлекет басшысы ауыл әкімдерін сайлағаннан кейін аудан әкімдерін сайлауға көшетініміз туралы айтты. Бұл тетік өз тиімділігін көрсетсе, келесі деңгейдегі әкімдерді сайлауға көшу туралы шешім қабылданады. Яғни президент саяси реформаларды жалғастыруға деген ұмтылысын көрсетіп қана қоймай, болашақ реформалардың негізгі бағыттарының бір шетін шығарды.